Bukharalık sportu damıtuğa arnalgan orın jastar bulay tursun marhumdarga da salınuda. Şümkent kalasındağı Abay ауданына қарасты Алтын Төбе елді мекенінде орналасқан мазратты көргеннің ойына осы тақырып оралар сөзсіз. Ауыл тұрғындарының айтуынша балаларға арналған орынға 2 жылдан бері ешкім бармаған дейді. Негізінен ауылда тек бұл ғана мәселе емес. Шағымы шаш етектен болған елді мекенмен әріптесім танысып қайтқан болатын. Мертвые, да, вот Ульген Адамдар. Если они недовольны, то мы вот живущие. Ульер забыл метр никогда не кайфует, ты, да? Астаг. А сундай ма? Ульер забыл метр баймать, ты, махал. Әрәзілде бір шындық. Әңгіменің әлқисасы 2021 жылдан басталған, яғни ауыл тұрғындары аталған елді мекенге ойын алаңшасы керектігін айтып, шағымын мінбердегілерге жеткізген. Айтылған арыз аяқсыз қалмай бюджеттен 17 миллион теңгеден астам қаржы қаралған. Бөлінген ақшаға қорымның ішіне ашық футбол алаңшасы мен стрит воркаут салынып пайдалануға берілген. Бірақ кімге? Өйткені мазараттың маңындағы ойын алаңшаға балаларды жіберуге ата-аналардың жүрегі дауаламайды. Қайықтың бұны көрбас еш ойнамайды. Бір анда сонда бір жүрек жұтқан ауылдың жас балдары бір ойнамаса атак былай еш кім кеп. Қыз балдары мысаға барып ойнау керек. Олар енді ол тем более ол мазаратқа жақындауға қорқатын адамдар. Енді ауылдың имамынан келіп сұрадым. Мен осы орнату барысында жеке өзім айналысқанмын сол кезде де. Келіп мешіттің имамынан сұрадым. Мүмкін мен заңды білетін шығармын, бірақ шариғат тұрғысынан мен білмеймін ғой. Келіп сұрадым. Осы жерге осындай балалар алаңшасын орнатсақ, ол ешқандай шариғаттың заңдылығына тура қайшы келмей ма деген кезде, ол кішкентай балдар бұл жерде бір аса қатты нәрсе жасалынбайды, келісеміз деді. Осы жердегі неде мешітте қариялармен тағы жиналыс істегенбіз, үлкен кісілерден сұрадық. Себебі заң, я біз заңның тұрғысында жұмыс істеу керекпіз, бірақ халықтың да ойын ескеруіміз керек. Бұл жерде мазарат болғаннан кейін имамның да ойын ескеруіміз керек. Имам келді, өзі де айтып тұр, ол ешқандай шариғаттың заңына да заң тұрғысынан да қайшы келмей тұр. Бір жағы балалар кеп ойнайды кешкі уақытта. Жер бетіндегі кез келген жұмыр басты пенде қандай ардақты болса, өмірден қайтқан жандар да сонда қадірлі. Демек, адамның денесі көмілген зираттарды құрметтеу, таза ұстау, қорғау, бүлінген жерін түзету, тыныштықты қалыптастыру бұл зират мәдениеті. Ал қабірдің маңына салынған ойын алаңшасы мазарат мәдениетіне жата ма? Ал енді шариғи мәселе бойынша мазаратқа ондай негізде салынбайды, ондай нәрсе салынбайды, бірақ Алла сабыр берсін дейміз. Әрине, ол мазаратқа ешкімді жібермейді балаларын. Мен енді жаңа көріп отырмын ғой енді. Оны біз енді ойлап отырмыз, тағы да ұсыныстар айтып, ауыл билерімен тағы да ақсақалдар мен әкімшілікпен бірлесе отырып, ол жаңа нені көшіру. Өйткені бұл тұрсында оған ешкім бармайды, дұрыс па? Енді бұл анай көрінуі мүмкін, басқаша көрінуі мүмкін, басқаша әсер беруі мүмкін. Сондықтан халыққа ыңғайлы болу үшін сол жаңағы нені арнайы қазір мамандар бар, соны жылжыту. Оны жаңағы мешітке таман жылжыту мәселесін біз Алтын Төбе ауылындағы қордаланған мәселенің тағы бірі күре жолдың бойына орнатылған балалар ойын алаңшасы. 25 миллион қаржы қаралған алаңша әзірге аяқсыз қалып тұр. Мамандардың айтуынша жұмыстар алдағы уақытта жалғасады, алайда іс жалғасын тапқанша айналасы қоршалмаған орын балалардың өміріне қауіп төндіріп тұрғандығы айтпасара белгілі. Өйткені алаңсыз ойынға келген бүлдіршін жол жиегіне шыққан жағдайда жүйткіген көліктің құрбаны болмасына кім кепіл? Алаңша салынған күннің өзінде бірінші қоршаудан басталса, балаларға төнген қауіп азда болса сейілермеді, кім білсін. Не себепті бірінші қоршаудан бастамады? Мердігер мекеменің өзінің жұмыс кестесі бар. Жұмыс кестесінде қалай көрсетілсе, солай жасалынады. Қатты асығып атқан жоқпыз ба? Адам бірінші апалық ұрат сосып фундамент қояды. Жоқ, мен стройканы шарт етемін ғой, білесіңдер ғой. Бірінші сыртын қаптап алады. Кішасын жауып алу керек. Одан кейін жылы жерде асықпай фундаментін құйып кірпішін өре бересің да. Көршілерің де айтады да, үйін тез бітіріп алды деп ше. Бірақ ішін асықпай істей бересің. Ертең тағы да арнайы лента бар. Соны орап ойнауға болмайды деген сөз тағы да бір рет жазып кетемін. Егер оны бұзып тастаса, тағы да бір рет жазып кетемін. Қазір біздің қолымыздан келетін сол. Салынған нысандардың жыры бір бөлек, ал тұрғындарға қажетті нысандардың мәселесі тағы бар. Дәлірек айтсақ, Алтын Төбе елді мекеніндегі мәдениет үйі кеңес үкіметі кезінде тұрғындардың демеушілігімен салынып, Алтын Төбе өндірістік кооперативінің балансына берілген екен.
Бул тургундардын мәлиметі. Кейиннен караусыз калып, тіпті мәдениет үйінің алдындағы 15 соттық жер жекенің меншігіне кеткен. Содан бері қаншама жыл өткеннен кейін қазір қабырғасы қақырап, құлаудың шақ алдында тұрған күйін көресің. Бұл мәдениет үйінің былтыр барған 2020 жылы наурыз айында жер қатынастар басқармасына барып, оның бәрін аштырып көрдім. Мынау Алтынтөбе өндіріс кооперативінде тұр екен. Мына жер 3 соттық жер. Алдындағы жер басқа бір адамның атында жеке меншікте көрсек тұр екен. Енді бұл адам реалды көрсекпен тұрған екен, бұған енді пәлен деп айта алмадық. Арызын осылай айтқан тұрғындар мәселені қалалық мәдениет басқармасына ұсынып, мемлекет меншігіне алу қажеттігін айтқан, бірақ ұсыныс кері қайтарылған. Алтынтөбелік ағайынның арызын аяқсыз қалдыратындай жекеге берілген жердің артында кім тұр? Ананы өндіріс кооперативінің атына істелген документ, алдыңғы учаскені сол өзінің әйелінің атына істеп жіберген да. Бірақ оны да жер инспекциясына арызданып жүріп, ол заңсыз екенін дәлелдеткізіп, оны енді сотқа өткізіп қойдық, бірақ соттың шешімі шыққан жоқ. Хош, Аядай ауылдағы тағы бір мәселе бейберекет тасталған қоқыстар. Сайсаласы қалдыққа толған орынды Абай ауданы әкімдігінің жергілікті жерге бекітілген маманы екі аптада тазартатынын айтып, уәдесін берді. Қазіргі таңда мына жердің жағдайын көріп отырық, ауыл тұрғындары өздері үйінен шыққан жаңағы құрылыс қоқыстары дейді, құрылыс материалдары. Оны жаңағы ТБО-дан келіп алып кететін тұрмыс қалдықты алып кететін адамдар алып кете алмағандықтан осылар өзінің құрылыс материалдарын осы жаққа тастап жатыр ауылдың тұрғындары. Қазіргі таңда жағдайды көріп отырық, бұл жерді қазір арнайы өзіміздің техникаларымен келіп сүргізіп жерді тегістеуге бір екі аптаның ішінде тегістеп қоятын боламыз. Айтылмаған сөз жетім, мемлекеттен берілген қаржыны тиімді пайдаланып тиісінше жұмсауда жергілікті жердегі билік өкілдерінің сауаттылығы да көрінеді. Ал жасалды ма жасалдының кері келген іске миллиондап қаржы жұмсау қаншалықты дұрыс? Ал мәдениеттің мәйегі саналған орнының әлі күнге дейін мемлекеттің меншігіне өтпеуіне кім кедергі? Сұрақтармен көтерілген мәселені құзырлы органдар назарға алса игі. Мақсат Тоқсанбай, Нұрберік Тұрғын, Айға қоғамдық телеарнасының жаңалықтар қызметі.